Бүгін сіздерге үй жағдайында балалар жақсы көретін құртты қалай дайындауға болатынын айтамыз. Каналымызды көрмес бұрын тіркеліп қоңыраушаны баса кетіңіздер. Ең алдымен домашний сүтті сатып алып пісіреміз. Піскен сүтті суытамыз, қолды күймейтіндей болуы керек. Сосын банкіге құйып аламыз. Банкіге құймас бұрын бетіндегі қаймағын алып аласыз. Оның үстіне үлкен бір қасық айран қосыңыз, немесе биос қоссаңыз да болады. Жақсылап араластырасыз. Сосын бетін жауып, сыртын орап қоясыз. Сүтіңіз көп болса, үлкенірек ыдысқа үйітсаңыз да болады. Айранымыз үйітілді, енді өзіңіз іше берсеңіз де болады. Ал егер сүзбей десеңіз, осындай ақ қалтаға салып қалдырып қоясыз. Осындай етіп ақ матамен өзіңіз тігіп алсаңыз да болады. Сары суда организмге қажетті барлық заттар кездеседі. Ол денсаулыққа өте пайдалы. Сары су үлкен супермаркеттерде табылады. Құрт жасау үшін сүзбемізге тұз саламыз. Жақсылап араластырасыз. Сүзбені осы күйінде істетсеңіз де болады. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Құрт дайын болды. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.